Назарларыңызға аптадағы мәдени іс-шаралар топтамасын ұсынамыз. 11-ші шілде күні астаналық Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театры «Шәмші әйелі» гәсін ұсынады. Режиссері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Болат Ұзақов, қоюшы суретшісі Қанат Мақсұтов. Шәмші рөлінде Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Нұркен Өтеуілов. Вальс король атанған ұлы композитор қиялы нен аңсады, жаны неден күйзелді, неге құстай талпынды? Айтулы ақын Серік Тұрғынбекұлы «Шәмші» атты туындысын текті туғандарының ешкімге самайтын тылсым табиғатынан үлуге, жан сарайының психологиялық ерімдеріне мән беруге ұмтылған. Басталуы сағат 19:00. 11-ші шілде күні Қазақстан концерт залында әнші Қуандық Рахымның «Мен қазақпын» атты ән кеші өтеді. Қуандық Рахым еліміздің барлық өңірінде гастрольдік сапарда жүріп, өз тыңдармандарын таба білген әнші. «Мен қазақпын» әні қазақ әскеріне толық тарап әскери саптық әнге айналған. Аз уақыт ішінде танылып үлгерген жас өнерпазға сәттілік тілеп, әдемі ән кештің куәсі болуға шақырамыз, дейді ұйымдастырушылар. Басталуы сағат 19:00. Бір мен үшін жаратылған, дара тұлған, ойдан кетпейді дарың сенсіз жерге. Концерттер легін жас астаналық әнші Нұрболат Абдуллин жалғастырады. 13-ші шілде күні Қазақстан концерт залында әнші вальс атты кешін ұсынады. «Сен қорқақсың», «Түнгі лирика», «Біліп жүр», «Вальс» сынды жеке репертуарындағы белгілі әндерді шырқап, сондай-ақ бірнеше жаңа туындысында көрерменге тарту етпек. Концерт Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен өтеді. Басталуы сағат 19:19. Жүрегімнің әмірінен. Сондай-ақ елордалықтар мен қала қонақтары шілде айының соңғы күндеріне дейін Астана Around Us атты фотосуреттер көрмесін тамашалай алады. Фотомамандар Астананың жаңа ғимараттарын ертегі желілермен ұштастырып, таңғажайып коллаждар әзірлеген. Фестивальға отандық фотографтармен қатар Индонезия, Түркия сынды бірнеше шетелдің да мамандары қатысқан. Шілденің 10-ы күні Астанада «Фотофест КЗ» атты екінші халықаралық фотофестиваль өтеді. Аталмыш шараға да Франция, Австралия, Жапония, Испания, Америка, Израиль, Ресей және қазақстандық ең үздік фотографтар қатысады. Көрмеде Астананың тарихи сәттері және ерекше архитектуралық жобалары көрініс тапқан суреттерді көре аласыздар. Шетелдік мамандар қала имиджін өз туындылары арқылы тағы бір белеске көтереді, дейді мамандар.